2017 жыл. Алматы Универсиада. Алматыда қаңтар айының 29-шы жұлдызынан ақпанның 8-ге дейінгі аралықта тәуелсіз Қазақстан тарихында айрықша елеулі оқиға 28-ші қысқы дүниежүзілік универсиада өтеді. Дәрежесі мен маңыздылығы жағынан олимпиадаға ғана жол беретін ірі халықаралық дүниежүзілік қысқы спорттық жарыста 57 елден келген 2000-нан астам спортшылар 12 спорт түрінен берілетін 85 медальді өз елінің қоржынына салады. Рекордтық көрсеткіштерге қол жеткізу үшін бақ сынасады. Ең алғашқы рекорд Түркияның Эрзурум қаласында өткен 25-ші қысқы универсиадада тіркелген болатын. Аталмыш жарысқа 52 елдің 1880 спортшысы қатысып, спорттың 11 түрінен 64 медаль додаға салынған еді. Универсиада 2017 Алматыны бүкіл әлемге танытады. Алматыда өткен халықаралық жарыстан әр құрлықтан келген дарынды спортшылар өз елдеріне қаламыздың ерекше табиғатынан, биік құс шыңдарынан, заманауи инфрақұрылымынан, жалынды жанкүйерлерінен және қонақжай алматылықтардан алған жақсы әсермен, тамаша естеліктермен қайтатын болады. Аудитория саны 1 миллиардтан асатын, 100-ге жуық телеарналардың тілшілері халықаралық спорт додасынан ақпарат тарата отырып, алқалы жарыстар өтіп жатқан жер туралы да хабардар ететіні анық. Универсиада ойындары 8 спорттық нысан аумағында өтеді. Олар Ару Алматыны сонау Кеңес одағынан бері әлемге танытып келе жатқан Балуан Шолақ атындағы спорт сарайы, Медеу және Шымбұлақ. 2011 жылғы Азиаданың қарсаңында салынған табаған тау шаңғы демалыс орны, Сұңқар халықаралық шаңғы трамплині және Алатау шаңғы биатлон кешені. Универсиадаға орай арнайы салынып құрылыстары 2016 жылы аяқталған Алматы арена және Халық арена мұз сарайлары. Жаңа спорт нысандары еліміздің ірі мегаполисі Алматының инфрақұрылымын одан әрі байыта түсті. Бұл жаңа нысандар универсиадаға дейін салынған спорт объектілері сынды алматылықтар мен қала қонақтарының игілігіне жұмыс істейтін болады. Құрылғысы ғажап жаңа спорт нысандарында алқалы жарыстар мен мәдени шаралар өтеді. Универсиадаға қатысушылардың барлығы спортшылар, бапкерлер мен басқа да команда мүшелері Алматы аренаның жанында орналасқан атлеттер ауылында тұратын болады. Мұндағы пәтер саны 1748. Универсиада аяқталған соң бұл ауыл қала тұрғындары қоныстанатын ықшам ауданға айналады. Универсиаданың ашылу салтанаты 29 қаңтар күні сағат кешкі 19:00-де Алматы арена мұз сарайында өтеді. Жаңа мұз аренасы 12,000 көрерменге арналған және барлық халықаралық стандарттарға сай салынған. Тарих жылнамасына көз жүгіртсек, студенттер арасындағы дүниежүзілік жарыс 1923 жылы бастау алып, бүкіл әлемдік студенттік ойындар деп аталыпты. 1959 жылдан бастап универсиада деген жаңа атауға ие болған және сол кезден бері жазғы және қысқы деп екі маусымға бөлінген. Сонау 1923 жылдан бері қарай барлығы 71 жарыс өтіпті. Универсиада жарыстары Еуропа елдерінде 51 рет, Жапонияда 4 рет, Қытай мен Оңтүстік Кореяда 3 рет, АҚШ, Ресей мен Түркияда 2 реттен, Канада мен Бразилияда, Мексика мен Таиландта 1 реттен ойналған. Испанияның Гранада қаласында өткен 27-ші қысқы универсиадада Қазақстанның намысын 92 спортшы қорғаған еді. Ол кезде Ресейдің Қытай және Жапонияның спортшылары сан жағынан көш бастаған болады. Біздің спортшылар 5 алтын, 6 күміс және 1 қола медальді жеңіп алып, жалпы медальді есепте 3-ші орынды иеленген еді. Ол елімізде әрі тәуелсіздігіміздің алтын бесігі болып табылатын Алматыда өтетін биылғы универсиадада Қазақстанның намысын 175 спортшы қорғайтын болады. Біз оларға үлкен сенім артамыз. Олардың арасында 2014 жылғы қысқы олимпиада ойындарының қола жүлдегері мәнерлеп сырғанаушы Денис Тен, Азиада 2011 және Универсиада 2015-тің чемпионы фристайлшы Юлия Галышева, алдыңғы универсиададың қола жүлдегерлері, ұлттық хоккей құрама командасы және басқа да танымал спортшыларымыз бар. Республика жоғары оқу орындарының 1/3 бөлігі Алматыда, әрі оларда 200 мыңнан астам студенттер білім алуда. Салауатты өмір салтын қалыптастырып, спортпен айналысуда. Қазақстанның әрі мегаполисі, еліміздің қаржы, туризм, білім және ғылым орталығына айналған. Жарты ғасырдан астам уақыт бойына еліміздің астанасы болған, әрі жастар мен студенттердің киелі қонысына айналған Алматыда дүниежүзілік универсиаданың өтуі заңдылық. Дүниежүзілік 28-ші қысқы универсиада, алқалы спорт мерекесі, біздің ортақ жеңісіміз.